Uzak süzüsün кейін хоккейшілер де айдынға оралды. Алдағы аптада дәлірегі дүйсенбіде ел чемпионаты басталады. Бас жүлдені биыл 13 команда сарапқа салмақ. Бұл маусымдағы тағы бір ерекшелік. Біріншілік бір айналымнан ғана тұрады. Коронавирусқа байланысты қалыптасқан әлемдегі ахуал біздің елдегі хоккейшілерге қаншалықты әсер етті? Отандық хоккейдің бүгіні мен болашағы қалай? Тақырыпты Аслан Қаженов тарқата түспек. Алдымен ажыратып алу керек. Халықаралық деңгейдегі хоккей бар, қазақстандық деңгейдегі хоккей бар. Алғашқысында елордалық команда өнер көрсетті. Сәйкесінше оның жағдайы салыстырмалы түрде жақсы. Біз қазір бар шайында айтып тұрмыз. Ал еліміздегі қалған клубтар, яғни ішкі біріншілікте ойнайтын 10-нан аса команда карантиндік шаралардан кәдімгідей зардап шекті. Неге? Өткені Қазақстан чемпионаты наурыз айында аяқ асты тоқтатылды. Одан кейін ойын түгіл мұзда жаттығудың өзі арманға айналды. Әрине, үй жағдайында не ашық аспан астындағы дайындыққа рұқсат болды, бірақ ол бәрібір мұздағы әзірлікті алмастыра алмайды. Сөйтіп ұзақ үзілістен кейін, яғни араға жарты жылдан аса уақыт салып, отандық хоккейшілер қайтадан кешенді дайындықты бастады. Очень было тяжелое время, если честно. Ұзақ үзіліс біз үшін қиын болды. Өйткені физикалық бабымыз тұралап қалды. Психологияға да өз әсерін тегізді. Бірақ қалыптасқан жағдайға түсіністікпен қарап, үй жағдайында дайындық жасадық. Өз өзімізге мотивация бердік. Мойымауға тырыстық. Араға осынша уақыт салып болсын, жаттығу жұмыстарының жанданғаны қуантады. Қазір арнайы әзірлікті пысықтап, тезірек қалыпқа келіп жатырмыз. Бапкердің айтқанын бұлжытпай орындап жүрміз. Және алдағы ел чемпионатында жақсы өнер көрсетеміз деген ойдамын. Биылғы ел чемпионаты 19 қазанда басталады. 6-1-де қалады. Көрермендерсіз және санитарлық талаптарды қатаң сақтаумен алғашқы матчтар өтеді деп хабарланды. Бірақ айта кету керек, жарыс кестесі бұған дейін де осылай белгіленіп, бірнеше рет кейінге шегерілген еді. Енді бұл жолы өзгеріс болмайды деп үміттенеді хоккейшілер. Өйткені жарыссыз өте қиын. Кәсіпқой шеберлік шыңдалмай тәжірибе жағы тұралайды. Тәжірибе демекші, биыл ел чемпионатына қатысушы командалар саны айталықтай артты. 13 команда ойнайды. Әсіресе Сарыарқа, Торпедо және Номад сияқты халықаралық лигада өнер көрсеткен командалар енді ішкі біріншілікке оралды. Бұл жағымды жаңалық. Өйткені өз командаларымыз арасындағы бәсекелестік артып, ел чемпионатының сәні кіреді деген сөз. Хочется играть, но как бы все понимают ситуацию в стране. Қазақстан чемпионатының басталғанын тағатсыздана күтіп жүрміз. Кездесуге тас түйін дайынбыз. Біздің команда бұған дейін халықаралық лигада ойнады. Енді осы тәжірибемізді ішкі біріншілікте қолдансақ дейміз. Кәсіпқой шеберлігімізді көрсетіп, тіпті орайы келгенде өз біліктілігімізді де арттырсақ деген мақсат бар. Айта кету керек, қазір командамызда легионерлер жоқтан қасы және біз сияқты жас ойыншыларға көп мүмкіндік беріледі. Енді осыны сәтті пайдаланып, өзімізді жоғары деңгейде көрсеткіміз келеді. Қазір Саян сияқты жас ойыншылар, әсіресе 19 бен 20 жастағы ойыншылар кәсіпқой клубтар қатарына алынып жатыр. Бұл отандық хоккейдің болашағына салынған керемет инвестиция. Өйткені алдағы құрлықтық және әлемдік додаларда ел намысын дәл осы жігіттер қорғайды. Сондықтан қыруар қаржыны текке шашпай, яғни легионерлер сатып алмай не халықаралық лигаларға жұмсамай, жұмыстардың дәл осы бағытта жүріп жатқаны қуантты бізді. Біз қазір елордадағы Барыс аренаның маңындамыз. Және бұнда хоккейшілердің аллеясы пайда болды. Яғни отандық хоккейшілер, отандық хоккейдің басы қасындағы мамандар және біз сияқты отандық хоккейдің жанашырлары осы іске атсалысып, 150 түп мынандай ағаш отырғыздық. Осынша белсенді болуымыздың себебі өзіміздің хоккейшілер, қазақстандық қазақ хоккейшілер осылай қысы жазы қайраттары тарқылмай ел абыройын асқақтата берсе деген үміт қой. Осындай үміт. Қазақстан құрамасының әлемдік деңгейдегі көрсеткіші қазір тұрақсыз. Элиталы топқа бірде қосылады, бірде шығып қалады дегендей. Енді осы жас хоккейшілер, көзінде оты бар, бойында жігері тасып тұрған хоккейшілер бәрін өз орнына қоюы қажет. Қазақстанда мықты хоккей мектебі болды. Қазірде бар. Және болашақта да оның оты өшпейді деген сенімдеміз.